14 жасқа толған балаларға арналған. Әлеуметтік экономикалық даму динамикасының қанат жаюына кедергі келтіретін бірнеше фактор бар. Соның бірі сыбайлас жемқорлық. Жалпы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимылдың бірнеше әдісі бар. Мамандар болса, бұл ретте принциптік және жүйелі сипат болса, індеттің бұл түрін жоюға болатынын алға тартады. Ал заңдылықты қамтамасыз ету аса маңызды міндет. Алайда сол заңдылықтар қаншалықты сақталып жүр? Өңірімізде сыбайлас жемқорлықтың алдын алу бағытындағы жұмыстардың нәтижесі қандай? Ассалому алейкум, ардақты ағай, эфирде ақиқат алаңы. Бүгінгі студиямыздың қонақтарымен танысып болыңыздар. Наурызбай Байқаданов, облыс әкімінің орынбасары. Бақытжан Ниязов, облыс бойынша сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаменті басшысының бірінші орынбасары. Бақытжан Сайлыбаев, облыс бойынша сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департамент жанындағы ақпараттық насихаттық штаб жетекшісі және Жандос Түсмағанбетов, Ағмешіт адалдық алаңы жобалық кеңсесінің жетекшісі. Қадірлі қонақтар, студиямызға қош келдіңіздер. Наурызбай Сейтқалиұлы, алғашқы сауалды өзіңізден бастағым келіп отыр. Жалпы ел президенті Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев мына мамыр айында мемлекеттік құрылымдарға осы сыбайлас жемқорлыққа қатысты 7 міндет жүктеген болатын. Оның негізгілері мына тиімсіз имиджтік жобалар мен бағдарламалардан бас тарту, мемлекеттік сатып алу жүйелерін жетілдіру, сонымен қатар мына бизнеске әкімшілік қысымды төмендетуді шегелеп тапсырды. Енді осы президенттің пәрменінің аясында біздің аймағымызда сыбайлас жемқорлықтың алдын алу үшін нақты қандай жұмыстар жүргізіліп жатыр? Бүгінде жалпы мына қоғамымыздың бір жүйе құртындай болып қалып түсінік қалыптасқан осы бір кері тартар бүгінгі таңдағы жағдайды белгілі бір қалыпқа түсіру үшін жұмыстың жаңа бағыттары айқындалды. Ол бұл жалпы қоғам болып осы сыбайлас жемқорлыққа қарсы әрекет ететін адамның бойында жақсы қасиеттерді күшейту мақсатында жұмыстар. Мына біздің Қызылорда облысының өзінде Ағмешіт адалдық алаңы бағытында жұмыстар құрылған. Мен облыс әкімінің орынбасары ретінде осыны жалпы үйлестіруші ретінде осы жұмыстарды жүргізіп келатырмыз. Бұл негізінен болған іске емес, болатын дүниеге қарсы иммунитет қалыптастыру қоғам мүшелерінің арасында. Ол адамдардың барлық жастағы азаматтарымыздың бойында осыны қалыптастыруымыз керек. Ол керек болатын болса балабақшадан бастап, мектеп, орта арнаулы оқу орындары, жоғары оқу орындары және жалпы Қазақстан Республикасы азаматтарының бойында. Біздің ұлы далада өмір сүрген біздің қазақ ұлтының бойында ғасырлар бойы қалыптасқан керемет қасиеттер бар. Мысалға бір ғана мақалмен оны көрсетуге болады. Ата бабамыз айтады: «Малым жанымның садағасы, жаным арымның садағасы» дейді. Біз бұл осы бір кері тартар сыбайлас жемқорлық деген әрекеттерді заң арқылы және құқық қорғау органдары арқылы шешетін болсақ, ендігі шешетін мәселе кезіміз болды. Бірнеше рет заң қабылданды, бірнеше рет мына құқық қорғау органдарында реформалар болды. Бірақ адамды заңда немесе екінші бір адамда бақылаудан көрі адамның өзінің ары бақылаған бұл тиімді дүние. Дұрыс айтасыз. Өзіне өз іс әрекетіне сөйлейтін сөзімен жасайтын қимылының барлығына өзінің ар ожданы тарапынан келетін болса, мен ойлаймын, ұлтымызда осындай зиян келтіретін қоғамымызды кері тартар іс әрекеттерге әрбір адам бара бермейді. Міне осы бағыттағы жаңа бағыттар деген өте дұрыс. Өйткені біз кезінде жаңағы жазалау мәселесіне де көп көңіл бөлгеніміз рас. Көптеген азаматтарымыз оның жазасын тартты, бірақ қоғамда ол мәселе белгілі деңгейде шешіле қойған жоқ. Бүгінгі таңдағы жұмыстарымыз біршама адамдардың бойымызда, ұлттық кодымыздағы ұлттық қасиеттеріміз, әсіресе парасаттылық сияқты біздің бір ерекше қасиеттерімізді күшейту, мен ойлаймын, осы жұмыстарға жаңа не береді, леп береді деп ойлаймын, тиімділігін арттырады. Оны біз байқап жүрміз қазіргі таңда. Рахмет. Енді Бақытжан мырза, жалпы жемқорлықтың азаймауы бұл заңның осалдығынан дейтін мына қоғамда пікір бар. Осымен келісесіз бе жалпы? Жалпы қылмыстық заңнама сыбайлас жемқорлыққа қарсы осал деп айта алмаймыз. Өйткені өздеріңізге белгілі, мынау Қазақстан тәуелсіздік алғаннан бері сыбайлас жемқорлыққа қарсы мынау қылмыстық қудалау саласындағы заңнамалар бірнеше рет реформаларға жасалып
соның нәтижесінде барынша жетілдірілді. Соңғы өзгерістерге сәйкес, жалпы қолданыстағы қылмыстық кодексте сыбайлас жемқорлық қылмыс жасаған үшін ең ауыр жаза ол 15 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы. Әрине, әлемде түрлі мемлекеттерде әртүрлі тәжірибелер бар. Бірыңғай жазалау бағытындағы сол іс-қимылды негізгі қызметінің бағыт етіп алған мемлекеттерде бар. Сонымен бірге сыбайлас жемқорлыққа қарсы мына превенция шараларын жұмыстағы іс-қимылдағы негізгі бағыт ретінде бекіткен мемлекеттерде бар. Осы әлемдік тәжірибені зерделей келе Қазақстан осы екі іс-қимылдың бағытының басын түйістіріп, соның ортақ келгенде тәжірибенің ең озық үлгілерін алып, қазіргі уақытта біз сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимылда превенция бағытындағы шараларды, яғни сыбайлас жемқорлыққа жол бермеу бағытындағы шараларды алдыңғы жоспарға шығарып, егер сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастырудағы жаңағы қылмыстың алдын алудағы жұмыстар нәтиже бермеген жағдайда тек қылмыстық кодекстің ғана тілін түсінетін жекелеген чиновниктерге мемлекеттік қызметкерлерге қатысты ол қылмыстық қудалау шаралары жалғаса беретін болады. Себебі қылмыстық заңнаманы біз осал деп айта алмаймыз. Қазақстан Республикасының осы сыбайлас жемқорлықпен байланысты құқық бұзушылықтар үшін барлық қылмыстарға қосымша жаза ретінде қылмыстық жолмен алынған мүлкін тәркілеу жазасы көзделген. Сонымен қатар қайтып мемлекеттік қызметке орналаса алмайды ол азамат. Сондықтан жазаның ең жаңағы жоғарғы мөлшерін айттым ғой енді. Қазір соңғы заңнамаға өзгерістер еніп жатыр. Азаматтарды сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимылға ынталандыру материалдық тұрғыдан. Одан енді нәтиже бар ма? Одан әрине нәтиже бар деп айта аламыз. Мысал үшін өткен 19 жылы біз облыстың көлеміндегі қылмыстық статистикаға қарайтын болсақ, сыбайлас жемқорлық сипатында құқық бұзушылықтар төмендеген тіркелуі. Мысалы, қылмыстық жауапкершілікке тартылған тұлғалардың санында күрт төмендеген. Бұл 15%-ға дейін тұлғалардың санын төмендесе, тіркелген қылмыстардың шамамен 6-7%-ға дейін төмендеген. Осының барлығы осы шаралардың атқарылып жатқан жұмыстың нәтижесіндегі алдын алудың нәтижесі деп біз санауымыз керек. Сонымен бірге азаматтардың құқықтық мәдениеті жоғарылап келе жатыр жылдан жылға. Енді осы сыбайлас жемқорлықтың алдын алу үшін бүгінде бірнеше жаңашылдықтар енгізіліп жатыр. Соның бірі арнайы ақпараттық насихаттық штаб десек болады. Бақытжан Әбдіхалықұлы, сіз өзіңіз сол штабтың жетекшісіз. Жалпы штаб қандай мақсатта құрылды? Арқалаған жүгіне негізгі? Дұр жаңа Бақытжан мақсатты айтып жатыр ғой. Сыбайлас жемқорлық фактілерінің орын алуында Қазақстан Республикасында негізгі бағытты сол сыбайластың алдын алуға қарай бағыттап жатқанда, яғни сыбайлас жемқорлықтың превенциясы деген сияқты. Қандай да болмасын қылмыстық іс немесе сыбайлас әрекет болғанда оның себебі болады және салдары болады. Салдары орын алғаннан кейін соны заңның қаталдығымен тиісті шаралар көріп, оны әртүрлі жазалау түрлері болып жатады. Дегенмен де осы себепке басыңғылық беруді кеше мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев тапсырды. Яғни сол Қазақстан Республикасындағы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің жанында республикалық ақпарат қоғамдық штабы және облыс департаментінің жанында да ақпараттық қоғамдық насихаттық штабы құрылды. Енді сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес ол тек қана осы агенттік немесе департаменттің жұмысы деп түсінбеуіміз керек. Оны қоғамның барлық күшін жұмылдыра отырып, сол осы теріс қылыққа жол бермеудің әрекетін жасауымыз керек. Ол жерде мысалы қазіргі еркін ақпаратты кеңістікті алсақ, кейде мұныз осының да салдары болды ма деп, себебі болды ма деп ойлаймыз. Бүгінгі күні халықта, жастардың арасында да, жалпы азаматтардың арасында да кейбір адами қасиет құндылықтардың азайып жоғалып баратқан фактілері бар. Ол әсіресе бұндай теріс қылыққа апармайтын рухани негіз болатын ол адамның адалдық қасиеті, ол адамның мейірімділік қасиеті, ол адамның парасаттылық қасиеті. Осы адалдық, мейірімділік, парасаттылық болған жерде теріс қылық болмайды. А қазіргі азаматтарды, әсіресе жастардың бойында осы мейірімділіктен гөрі қатыгездік, қаталдық сияқты фактілерді орын алып келе жатқан. Міне біздің қазіргі штабымыздың
құрамында 7-8 адам бар. Ол облыстағы зиялы қауым өкілдері, мәдениет саласының ардагерлері, журналистер, қоғамдық ұйымдар, жастар ұйымдарының өкілдері бар. Кіммен жұмыс жасайсыздар сонда? Біз сол осы қоғамдағы әртүрлі деңгейдегі мемлекетті мекемелер бар, басқа ұйымдар бар, жастар бар, солардың арасында осы адами құндылықтарды насихаттап, сол жаңағы айтқан адалдықты, парасаттылықты, мейірімділікті насихаттап, соны адамның бойында қалыптастырудың түрлі жолдарын қарастырып отырамыз. Жандос Мырза, сіз мынау тұрмыстық сипаттағы сыбайлас жемқорлықтың алдын алу мақсатында мынау ағымешті адалдық алаң жобасы аясында жұмыс атқарудасыздар. Нәтиже бар ма қазіргі уақытқа дейін? Енді біз 2019 жылы біршама нәтижелерге қол жеткіздік. Енді биылдың өзінде мына қаңтар ақпан айларында осы жобалық кеңсенің 7 бағыты айқындалды. Бұл біріншіден мынау халықтар күнделікті қызметтер алатын салалар. Бұл біріншіден мынау әлеуметтік сала, денсаулық сақтау саласы, білім саласы, сонымен қатар мемлекеттік көрсетілетін қызметтер саласы, тұтынушылардың құқықтарын қорғау және де мынау транспорт саласы, қоғамдық көліктер. Осы салаларда біздер осы қаңтар жоспарға сәйкес ақпан айларында біз арнайы сол мемлекеттік қызметтер көрсететін мекемелерде болдық, жұмысымен таныстық. Енді әрине ол жаңағы ол мониторинг болғаннан кейін ол кемшіліктер де болады, сондықтан біз сол мемлекеттік мекеме басшыларымен тиісті жаңағы қалыптасқан кемшіліктерді анықтап, дер кезінде қалпына келтіру жұмыстары жүргізілді. Сонымен қатар биылдан бастап барлық осы қала, аудан әкімдіктері, облыстық департамент басқарма басшылары өздерінің қоғамдық қабылдау кестелерін осы адалдық алаңы жобалық кеңсесі алаңында ұйымдастыратын болады. Ол жұмыстар басталып кетті. Бүгіннің өзінде мынау үш басқарма басшысы осы жобалық кеңсе алаңында осы салалар бойынша қоғамдық қабылдаулар жүргізді. Барлық енді алдағы уақытта біз онлайн режимде, яғни тұрғындардың осындай жаңағы сұхбат алаңдарын өткізетін боламыз. Яғни кез келген қала тұрғындары сол салалар бойынша сауалдарын үйде отырып ақ, болмаса жұмыс орнында отырып ақ сұрақтарын қойып жауаптан алған мүмкіндіктер болатын болады. Осы тұрмыстық сипаттағы жемқорлық бізде көбінесе қай салада кездеседі? Денсаулықта ма, білімде ма, жоқ әлде құқық қорғауда ма? Енді ол арнайы ресми деректерді мен құзырымда жоқ ол айту. Бірақ енді біз барынша осы алдын алу шараларын, превенциялық шараларды біз жүргіземіз. Егер дер кезінде сондай сипатта болған жағдайда біз тиісті органдармен осының қалпына келтіруге алдын алу жұмыстарын жүргіземіз. Осы сауалды Бақытжан мырза сізге қойсам. Жалпы қылмыстық құқықтық статистикада мына саладағы қылмыс тым басым деп айту қателік. Себебі қазір статистика бойынша былай саны тіркелген саны қылмыстардың бойынша білім саласында ең көп қылмыстар тіркелген. Одан кейін денсаулық сақтау саласында, одан кейін құрылыс саласында. Бірақ егер осы салалардағы қызмет ететін азаматтардың жаңағы тұлғалардың санына бөлетін болсақ, ол тым төмен болып кетуі мүмкін. Сондықтан жалпы қылмыстардың басым көпшілігі ол мынау мемлекеттік сатып алудың барысындағы мына нысандарды, жұмыстарды, тауарларды сол қабылдаумен байланысты құқық бұзушылықтар. Осы қылмыстық құқық бұзушылықтың алдын алу мақсатында қазір біз департаменттің жанынан мемлекеттік сатып алуды қоғамдық бақылау деген жобаны іске асырып жатырмыз. Ол қылмыстық құқық бұзушылыққа жол бермеу бағытында. Яғни мемлекеттік сатып алуды жоспарлау кезіндегі жіберілген кемшіліктерден бастап, алдын ала жаңағы превенция бағытындағы біз іс-шараларымызды жүргізіп, мемлекеттік органдарға ұсыныс береміз. Жоспарды қайта қараңыздар. Бағаның мемлекеттік қаражатты үнемдеуге бағытталған саясатты іске асырыңыздар деп. Содан кейін қайтадан өзгерістер енгеннен кейін мемлекеттің қаражатының артық жұмсалуына жол берілмейді. Осы соңғы қаңтар ақпан айындағы біз ұсыныстарымызбенен мына әлеуметтік саладағы бірнеше мекеменің денсаулық сақтау саласында өз ұсыныстарымызды енгіздік. Мысалы, жақында ғана мына біздің департаменттің жанындағы антикор орталығында білім саласының басшылығымен, денсаулық сақтау саласының басшылығыменен, одан кейін мына мемлекеттік сатып алу саласындағы қадағалаушы, бақылаушы мемлекеттік ішкі мемлекеттік аудит органдарының басшылығы, әлеуметтік саладағы басшылықтың барлығын қатыстырып, сол жерде талқылау жасадық. Ұсыныстарды бердік, енгіздік. Сөйтіп осы мемлекеттік сатып алушыларды ұйымдастырушыларға арнайы бір семинарларды жиі өткізіп тұру жөнінде уәкілетті органға сондай ұсыныс жасалды. Ол ұсыныс қолдауын тапты.
қазір кез келген облыстың тұрғынының жалпы мемлекеттік сатып алу барысында игеріп жатқан қаражаттардың көлеміне қоғамдық бақылау жасауына мүмкіншілігі бар. Себебі ашық бюджеттің интерактивті картасы деген платформа бар, соған облыстағы 711 мекеменің бюджеттер салынған. Сол жерден көріп бақылай алады. Түсінікті. Енді Наурызбайға өзіңізге тағы бір сұрақ қойғым келіп отыр. Қазіргі бізде мына жемқорлық фактілері көбінесе мемлекеттік қызметпен тікелей байланысты болып жатады. Яғни мысалға себебі қолында жаңағы билігі бар адам көбінесе жаңағы бармақ басты көз қысты әрекеттерге жол беріп жатады. Неге біздің мемлекеттік қызметте осындай проблемалар бар? Қалай ойлайсыз? Мысалға кейбіреулер бұны мемлекеттік қызметтегі жалақының аздығымен түсіндіреді. Бұл сылтау бола ма жалпы? Жалпы енді бұны екі жақты қарау керек. Рас, сыбайлас жемқорлық бұл шешім қабылдайтын жерде болуы мүмкін. Өйткені шешім қабылдау барысында артықшылық беру мәселесі немесе өзінің мүмкіндігі өзінің ыңғайына қарап шешім қабылдауға байланысты. Бірақ сол қателік жіберген немесе сонда шешім қабылдау жерінде осындай қателік жіберген адамның барлығы сол шын көңілмен соны жасайын деп барды ма, барған жоқ па, мәселе сонда. Біз кезінде мен әдеп кеңесінде мүше болдым. Сонда бірінші айлығын алмай, бірінші тендерде сыбайластыққа ұшыраған қызметкерлер болды біздің алдымызда. Ауданда ЖКХ дейміз ғой, мына коммуналдық шаруашылыққа байланысты тендерлер өтеді, жолға байланысты, басқа да. Ол жас маман жаңадан келген, ол жерге ешкім барғысы келмейді. Барған тендер өткізу кезінде кішкентай қате жібереді, болды тендерден ары түседі, ананы тексереді, сіз мына қате жібердіңіз, сіз сыбайлас жемқорлықтың іс-әрекетіне бардыңыз дейді. Олар сол ішіп жеген ештеңесі жоқ, мемлекетке зиян келтірейін деген жоқ, бірақ заң солай болды. Сонымен біз 187-ші орынға дейін бардық Қазақстан. Айналдырған 18 миллион адам, оның ішінде 10 миллиондай адам шығар, дееспособный экономикалық белсенді. Есептеп көргенде ол қалай? Міне, соның тарапынан келгенде халықтың арасында анау мемлекет қызметкерлердің мемлекет қызмет дегеннің өзі осы сыбайласқа ыңғайлы сияқты көретін жағдайда болды. Ал қазіргі бағыттағы жұмыстар міне осы бір кеткен олқылықтарды орнын келтіруге мол мүмкіндік беріп тұр. Преференция жаңа айтты ғой, превенцияны. Превенцияда мысалға болайын тұрған нәрсені бұл кісілер алдын ала айтатын болды қазір. Бұрын болғаннан кейін айтатын. Мүмкін алдын ала ескертуге болуы мүмкін шығар, бірақ заң бойынша ескертуге де болмайды шығар, білмеймін ғой. Бірақ сондай жағдай болған. Сондықтан мемлекеттік қызметке барғанның барлығы осыған ыңғайлы екен деп айтуға дағы болмайды. Ал бұл бір жағынан бүйтіп айтатын болсақ, халықтың арасында билікке деген сенім жоғалуы ықтимал. Бұл өте дұрыс бағытта жұмыс болмайды. Өйткені халық пен биліктің арасындағы сенім бір-біріне мықты болмай, біз белгілі бір жетістікке жете алмаймыз. Сондықтан бұл жұмыста өте абай болу керек. Жаңағы бір салада мысалы қылмыс көп екенін бір сала төмен айтуға болмайды. Мысалы адамның санына байланысты 40 мыңдай қызметкер жасайды мысалы білім саласында да. Соның ішінде мысалы 5 бухгалтер қате жіберді деп білім саласында 5-5 көп болып тұрса, білім саласының барлығы осындай екен деп айтсақ, онда қалай болған? Мұғалімдердің беделі қайда? Оның оқушының алдындағы абыройы қайда? Міне осыған келген кезде ертең сол мектепке менің де балам барады, немерем болады, басқаларында болады. Ал ондай біз жаңағы бақша мақсұтын айтып тұрған дұрыс, ондай ақпараттарды өзі қазір беріп жүр ақпаратта дұрыс, нақты қылмыскер жасаған адамды мынандай жазаланды деп қылмыс береді. Анандай жалпы бір салаға бөліп оны халықтың арасында басқаша көзқарас қалыптастырмауымыз керек. Бүгінгі таңдағы жұмысымыздың бағыты, мен айтамын, мұғалім ретінде өте дұрыс қазір адалдық, парасаттылық қасиеттерді осы адамның бойында ғасырлар бойы қанымызда келатқан код қой. Бізде жаңа айттық қой, қазақтың бір сөзі бар, масқарадан өлімде құтқара алмайды деген. Сүйекке таңба болатын іс әрекетке бармаған қай кезде де, барған жағдайда елі оны еліне көше жіберген, ол ең үлкен ауыр жаза елінен көше жіберу. Өйткені ол басқа елге кірме болып барады. Кірме деген сөз ол өте төменгі статусты білдіретін дүние. Сондықтан осы рухани жаңғыру аясындағы елбасының бағдарламасында ұлттық құндылықтарымызды, кодымызды қайтадан көтеріп, өзіміз рухымызды пендешіліктен жоғары қарай көтеру, яғни тобырлық деңгейде емес, ұлттық деңгейде ойлайтын болсақ, біз ұлтымызға зиян нәрселердің барлығынан біз көп мәселесінен бас тартамыз деп ойлаймын. Оның бәрін бірден жойып жіберу мүмкін емес шығар, бірақ өзіміздің атамыз айтқан осындай керемет қасиеттерімізді алдыңғы деңгейге шығаруымыз керек. Ол біздің адалдығымыз, парасаттылығымыз осыдан көрінеді деп ойлаймын. Бұның арты парасатты ел, парасатты ұрпақ, парасатты ұлт деген мағынаны қалыптастырады деп ойлаймыз. Иә, Бақытжан Абдықалықұлы, енді өзіңізге сұрақ қойғым келіп отыр. Жалпы Қасым Жомарт Кемелұлы тапсырған жүктемелердің біреуі ол халықты сауаттандыру.
енді біздің халық қазіргі кезде енді арлап жүрсе осы штабтың құрамында қаншалықты құқықтық сауатты осы жемқорлыққа қатысты? Жемқорлыққа қатысты халықтың құқықтық сауаттылығы мен төмен деп айтуға келмейді. Өйткені құқықтық сауаттылыққа байланысты, оны арттыруға байланысты арнайы жұмыстар жүріп жатыр. Әр азаматтың сол қате әрекетке бармас үшін өзін өзі білімін жетілдіріп, құқықтық сауаттылығын арттырып тұрған жағдай бар. Енді жаңағы айтып отырғандай осы теріс қылыққа бармауға тәрбиелеуде мына білім саласы әсіресе жаңа айтып жатыр ғой. Мына сыбайлас жемқорлық фактілері көбіне білім саласына орын алады деп. Өйткені білім саласына қатынасатын оқушыны да мұғалімді қосқанда өте саны көп. Мен онымен келісемін. Бүгінгі күні білім және ғылым министрлігінің адал білім деген концепциясы қолға алынды. Яғни балаларға балабақшадан бастап берілетін білім, орта мектепте берілетін білім, техникалық кәсіптік білім беру ұйымы жоғары оқу орындарын берілетін білімнің адалдығына қол жеткізу бағытында үлкен кешенді шаралар мен тапсырмалар берілді. Және де биыл осы 2020 жылды еріктілер жылы деп жариялауына байланысты жастардың арасында сол мейірімділік қасиетін қалыптастыру мақсатында мейірімділік акселераторы деген еріктілердің қоғамы ұйымдастырылды. Осы мейірімділік акселераторына қатысқан мүшелердің ол еліміздегі жалғыз басты қарияларды ғана қамқорлыққа алу емес, мына балалар үйінде тәрбиеленушілерді қамқорлыққа алу, әсіресе дамуында мүмкіндігі шектеулі мектепке бармайтын үйде отырған балалар бар. Осы балаларды басты назарға алып келе жатыр. Және де қазір мысалы зағип жандардың қоғамға әлеуметтендіру мақсатында оларға сол видео кітапхана қорын жасап беру осы бағытта да жақсы жұмыс жасап келе жатыр. Оның бер жағында жаңа парасаттылық қасиетін айттық. Қазір осы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің облыс департаментінің қолдауымен барлық білім беру ұйымдарында парасаттылық мектебі құрылды. Осы парасаттылық мектебі қай бағытта насихат жүргізу керек, қай бағытта сауаттандыру керек азаматтарды, өзінің арнайы бағдарламасы бар міне. Осы үш қозғалыс жүрсе, жаңа адал білім, мейірімділік еріктілер қоғамы және парасаттылар мектебі жүрсе, біз болашақ қоғамның мүшелері қазіргі жастарды дұрыс бағытқа сілтей аламыз. Олардың рухани негізі теріс қылыққа бармайтын қалыптасады деп ойлаймын. Енді Бақытжан мырза, жалпы мынау департамент жанында қазір мына Ақмешіт адалдық жобалық кеңсесі бар, арнайы мониторингтік топ бар, ақпараттық насихаттық штаб бар. Бұл жобалардың жалпы тиімді тұсы қандай болмақ? Енді әр жобаға жеке тоқталатын болсақ, жаңа Ақмешіт адалдық алаңы жобалық кеңсесінің ол негізгі мақсаты тұрмыстық сыбайлас жемқорлықтың алдын алу бағытындағы іс-шаралар, сонымен бірге азаматтарға қолайлы ортаны жасау. Бұл енді былай қарағанда қоғамдық мониторингтің негізінде іске асырылатын іс-шаралар және жергілікті билік органдарымен бірлесе жасалады. Жобаның жалпы үйлестірушісінің өзі облыстық әкімдікпенен біздің агенттік бірлескен жоба. Тиімділігінің ең басты мәселесі бұнда мына жергілікті билік органдарымен бірлесіп жүзеге асыру. Қоғамдық ұйымдар жергілікті билік органы және құқық қорғау органдарының үшеуінің басын біріктіреді. Арнайы мониторинг топқа келетін болсақ, бұл арнайы мониторинг топтың алдына қойып отырған мақсаты ол сыбайлас жемқорлыққа қарсы стратегиямыз бар, 25 жылға дейін арналған. Сол стратегияның мемлекеттік органдарда, жалпы қоғамда орындалуының барысына мониторинг жасау, бақылау. Біз арнайы мониторинг топтың мүшелерін мына сыртқы талдау кезінде және сыбайлас жемқорлыққа қарсы мониторинг деп аталатын тетік бар, механизм, осының барысында кеңінен пайдаланамыз. Тиісті ұсыныстар биыл мысалы үшін жыл басталғалы бері дәл қазіргі уақытта мынау экология, геология, табиғи ресурстар министрлігінің жергілікті құрылымдарында қазір талдау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Соның барысында біз осы қоғамдық пікірді де ескеретін боламыз. Жалпы біздің облыстың мынау әлеуметтік экономикалық жағдайына байланысты экологияның үлкен қатысы бар. Соның төңірегіндегі сыбайлас жемқорлықтың барлық тәуекелдеріне қатысты зерделеу қазір жүргізіліп жатыр. Осы ақпан айының соңында ол белгілі болады. Оны жариялайтын боламыз. Сосын ақпараттық насихаттық штабқа келетін болсақ, бұл жаңа Бақытжан Абдықалықұлы өте жақсы атап өтті. Мынау адал ұрпақ, саналы ұрпақ, адал білім жобаларының барлығы былай қарағанда жас ұрпақтың бойында сыбайлас жемқорлыққа қарсы иммунитетті қалыптастыру. Білім мен мәдениетті бір деңгейде қалыптастыратын болсақ, тұтастай алғанда жалпы мәдениетті адам кез келген құқық бұзушылыққа қарсы тұратын, оның бойында жол бермейді, ішкі сенім болады. Соны қалыптастырудағы ең пәрменді тетік деп санаймыз. Рахмет. Жандос мырза, енді адалдық дүкендері қалай жұмыс жасап жатыр қазір? Жалпы енді біздер бұл дүкендердің негізгі мақсаты мынау өскелең ұрпаққа сонымен жаңағы адал, кісі ақысын жемеуге, парасатты болуға, сенімді болуға бағытталған жобалардың бірі. Енді жалпы барлық облыс бойынша барлық аудандарда, Қызылорда қаласында жалпы білім беретін мектептерде
бұл дүкендер жұмыс жасайды асханаларда. Кезген азаматтар, мектеп оқушы болсын, ұстаз болсын, өзіне қажетті тауарларын алуына мүмкіндіктері бар. Енді алдағы уақытта, мынау қазіргі кезде бұл үлкен жаңағы адалдық дүкендерін қоғамдық орында жақсы жағынан талданып жатыр, айтып жатыр пікірлер. Алдағы уақытта мынау мемлекеттік мекемелер де осы адалдық дүкендерін кезең-кезеңмен ұйымдастыратын боламыз. Енді Наурызбай Сейітқалиұлы, сіз де осы Ағым Мешіт адалдық жобалық кеңсесінің жетекшісінің бірісіз. Қаншалықты бақылап отырасыз жалпы жұмысты? Бізде арнайы жаңа біршама бағытта жұмыстар айтылды. Өзі бірнеше бағытқа бөлінген. Оның барлығы жаңағы адалды ұрпақ болсын, саналы ұрпақ болсын, әрқайсысының өзінің бағыттары бар. Сосын бірнеше өзіміздің атқаратын жұмыстар, халықпен кері байланыс. Маған ақпарат түседі. Біздің жылдық жоспарымыз бар. Оның жаңа бірнеше бағыттарын айттық қой. Сол бағыт бойынша біз үнемі, мысалы, ол жұмыстың елді мекендерде қалай жүріп жатқанын және қандай жаңа не көрініс тауып жатқандығын мен үнемі қадағалап отырамын. Мысалға осы қаңтар айында біз елді мекендерді аралағанымызда, ең алыс елді мекенге барған кезде, сонда мысалы мектепке барғанда мектептегі неден сұрайын, тәрбие жөніндегі орынбасарынан, сіздерді адалдық, адал ұрпақ, парасатты ұрпақ мәселесінде қандай жұмыстар жүргізіп жатсыздар? Біз бұны, бұл өте керек дүние болғаннан кейін біз оны тәрбие жұмыстарының ішіне бағдарламасына кіргізгенбіз. Өйткені біз кімді тәрбиелеп жатырмыз деген мағынада, бірінші адал ұрпақ, еліне адал болатын, өзіне өзі адал болатын ұрпақ тәрбиелеуіміздегі бағыттар. Бұл өзінің бақылау несі бар, әдістемесі бар. Яғни біз үнемі оны қарап, зерделеп отырамыз. Және жұмыстарымыздың тиімді, тиімсіз жақтарын саралап, тиімсіз жақтар болса, оны кейбір кезде ол айналымнан шығаруға да біз қадамдарға барамыз. Жалпы кез келген адам осы мәселеге келген кезде мынау қалыптасқан стереотиптер бар ғой. Негізі осыны жылдамдап шешудің жолы біреуге өтініш қылу ма, или басқа да жолдарын іздеу болады деген. Осы мәселеге келген кезде кез келген адам, бұл жаңағы әрбір адам жауапты болу керек. Бұл жұмысты мен түпкілікті қалай жеңеді деп айта алмаймын, бірақ осыны барынша азайту әрбір азаматтың осы елде тұратын шешіміне байланысты. Бұл қандай шешім қабылдайды? Дұрыс шешім қабылдайтын болса, және менің осы іс-әрекетімнен мемлекетіме қандай зиян келу ықтимал деп ойланған адамдар көп болған кезде, бұл мәселе барынша төмендейді. Және шешім қабылдайтын кезде кімдікі дұрыс деу емес, қайсысы дұрыс деп қарайтын жағдайға баруымыз керек. Бізде қазір кімдікі дұрыс деп қарайтын жағдай бар. Сондықтан бұл жерде қайсысы дұрыс деп қарайтын болсақ, бұл өте дұрыс. Және қазақтың өзінің дағыда айтамын, дәстүрлі құқықтық мәдениеті бар бұл жөнінде. Ешқандай құқық қорғау органсыз да, түрмесіз де, басқасы да шешкен. Міне осы мәдениетті оятып, және оны мәжбүрлеуге, біздің бойымызға сіңіруге баруға да болады. Ницшенің сөзі бар, мәдениетті мәжбүрлеу керек. Сол кезде ол әдет қайналады деген. Әдет мінезге айналады деген. Мінез оның тағдыры деген. Лигачев деген кезінде академик болды. Сол айтқан, мәдениетті күштеу керек. Әйтпесе бізді алдымызда қирау күтуі мүмкін деген. Сондықтан еліміз осы егемендігіміз баянды болып, тәуелсіздігіміз тұғырлы болып, ел мемлекет, әлемдік мемлекеттермен біз бәсекелестікке шыдайтын болсақ десек, біз осы бағытта кейбір мәселелерімізді ұлт ретінде, ұлттық деңгейде шешуге әрбір азаматтың санасына жаңғырту жұмыстарын жүргізуіміз керек. Енді қорытынды сұрақ болсын, Бақытжан Мақсұтұлы, жалпы департаменттің алға қойып отқан мақсат міндеттері қандай? Сол төңіректе аз кем айтып. Жалпы жұмыс болғаннан кейін ол міндетті түрде жоспарлы жүйелі жүргізілгенде ғана өзінің нәтижесін береді. Сондықтан біздің алдымыздағы ең басты бұл құндылықтарымызға негізделген жұмысымыз ол жаңағы айтып отқан әділдік, парасаттылық, сенім деген үш құндылықтың төңірегінде облыс тұрғындарын сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимылға біріктіру. Және соның нәтижесінде алдағы уақытта жылдың қорытындысымен Қазақстан Республикасы халықаралық рейтингтік агенттіктердің бағамдауынша Transparency International-дың біз соңғы 10 жылда күрт өзіміздің сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимылдағы индексімізді жақсарттық.
Былай қарағанда 11 позицияға көтерілдік. Осының барлығы осы жұмыстарды жоспарлы жүйелі жүргізгеннің нәтижесі. Және халықаралық қауымдастықпен әріптестікті өте ұтымды ұйымдастырған нәтижесінде біз биыл Греконың мүшесі болдық. Ол Қазақстан Республикасына сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимылда бірқатар мүмкіншіліктер мен міндеттемелерді жүктейді. Алдағы уақыттағы осы 20-шы жылы біздің атқаратын негізгі жұмысымыз мына превенция бағытына қатысты айтатын болсам, ол тұрғындардың сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетін көтеру. Екіншіден, сыбайлас жемқорлықтың барлық шаруашылықтың, халық шаруашылығының барлық салаларында сыбайлас жемқорлыққа мүмкіншілік туғызатын тәуекелдерді түбегейлі зерделеп, солардың деңгейін төмендетуге бағытталған ұсыныстарды сапалы мемлекеттік органдарға енгізу арқылы жүзеге асыру. Қадірменді қонақтар, бүгін студиямызға келіп келелі ой кесімді пікір айтқандарыңызға алғысымызды айтамыз. Қашанда жұмыстарыңыз жемісті, кәсіптеріңіз келісті болсын, аман сау болыңыздар. Сыбайлас жемқорлықпен ұлт болып күрессек қана ұтатынымыз ақиқат. Бұл ақиқат алаңы. Келесі кездескенше еліміз аман, жұртымыз тыныш болғай.